Ұлт болудың бір емес, бірнеше шарты бар. Соның ең басты және ең негізгі шарты ұлттық тіл. Белгілі ақын Қазақстанның халық жазушысы Қадыр Мырзалиев атамыз осылай деген. Армал талаш. Қазақ тілі жобасының бүгінгі санында қазақ тілі трендте ме деген тақырыпты таңдап алдық. Мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру мақсатында қандай істер атқарылуда? Мемлекеттік тілдің қоғамдағы рөлі қазақ тілі трендке айналды деп айта аламыз ба? Міне, осы және өзге де маңызды сауалдарға жауап алуға тырысамыз. Осы ретте қазақ тіліне сұраныстың артуы талап емес, заңдылық екенін түсіндіруді мақсат тұттық. Ендеше дәл қазір біз назарларыңызға өздеріңізге біздің студияға келген қонақтарды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ол Сөйле.kz онлайн платформасының негізін қалаушы Азат Шауеев және парламент мәжілісінің депутаттары олар Жұлдыз Сүлейменова мен Геннадий Шиповских. Армысыздар. Сондай-ақ әдеттегідей бізде тіл жанашырлары бар. Оларды да таныстырып кетейін. Ернат Қашқынов аудармашы, сондай қазақша үйрен оқу орталығының басшысы Айгүл Дәден. Тақырыпқа оралмас бұрын, кіріспес бұрын мынадай бір шағын сюжетті назарларыңызға ұсынамыз. Тілді дамыту үшін бізге контент керек әртүрлі. Комикс болса, кино, сериал, шоу. Шетелдік комикстерге әрқашанда сұраныс болды. Бірақ өзіміздің комикске сұраныс болған жоқ. Өйткені ол туралы ешкім білген жоқ. Бар ма, жоқ па? Бірінші проблема ол сол комикстар өзі аз рынокта. Біздің комикс Еркетай. Сол Еркетай туралы мультфильм жасап жүрміз қазір. Өзі Еркетай ол достық туралы, адалдық туралы, батылдық туралы. Қазақстандағы тұңғыш онлайн курс жасадық, Сөйле.kz деген. Бүгінгі таңда Құдайға шүкір осы 4-5 жылдың ішінде дүние жүзінен біздің жаңағы порталымызды 10 миллионға жуық адам кіріп шықты. Мысалы, Роман Коул деген канадалық студент бала бар. Күнделікті ерінбей, күнделікті 40 минут, 45 минут шұғылданып жүрдім. 6 айдың ішінде дейді, қазір жап-жақсы сөйлей салады жаңағы. Ольга Карбовская деген Ресейден көшіп келген апайымыз жасы үлкен болып қалған жаңағы. Сонда да біздің интернеттен іздеген, біздің сайт шыққан, сол арқылы 4-5 айда үйреніп алып, қазір ауыз екі тілде, көшеде, қалада қазақша сөйлесіп жүрмін дейді. Қазақ тілін біз грамматикаға бұрып қойсақ, онда адам тіл үйренбейді. Сондықтан біздер бір-бірімізбен жарысып арқылы, қазақша әндер айту арқылы, ойындар ойнау арқылы тілді үйренуге тырысамыз. Грамматиканы 15% ғана үйретеміз, қалған уақытта барлық акцентті сөйлеуге бұрамыз. 5 жастағы баладан бастап, зейнет жасындағы азаматтар да келеді. Ол кісілер құда болайын деп жатырмын, құдаларыммен қазақша сөйлейтін едім, сөйлесуім керек, тост айтуым керек, ұят болды, өзімнің руым туралы айтуым керек, тарихымды айтуым керек, сол кезде қазақша сөйлеуім керек-ау деп өздері осы жасқа келгенше әттеген айлары бар азаматтар да келіп үйреніп жатыр. Енді бейне материалдан байқағанымызда кейіпкерлері Азат Мырза, Айгүл ханым біздің студияда. Енді өздерінің жобаларыңызға қатысты бұл видеода айтылмаған тың дүниелерді осы студияда айтарыңызға шүбә келтірмеймін, оны сәлден соң айтып жатармыз. Сіздер сияқты бізде осы тілді дамыту аясында бар күш-жігерін салып жүрген жастар да көп. Соның біразын мысалға мен түртіп алған бар. Қазақ граммер, қазақша жаз, қазақ бабыл, қиялдап студиясы және басқа да тың жобалары шүкір дейміз жылдан жылға артып келе жатыр. Бұл құптарлық іс, игі бастама деп айтар едім. Енді осы ретте мемлекеттік тілді рөлін арттыру мақсатында қандай шаралар қолға алынып жатыр? Енді депутат мырзалар өздеріңізге сауал болсын. Жалпы осы мақсатта сіздер бірнеше депутаттық сауал жолдадыңыздар, иә? Мысалы, Жұлдыз ханым, сіз осы депутаттық мандатты алғалы бері осы мемлекеттік тілдің рөлін арттыру мақсатындағы депутаттық сауалға қандай жауап алдыңыз? Нәтижесі қандай болды? Содан бастайықшы. Мен өзім алатын заң жобасының тек қана мәтіндерін қазақша талап етемін. Заң жобасын талқылаған кезде жұмыс топтарындағы талқылаулардың қазақ тілінде болуын қалаймын. Мүмкіндігінше өзім тек қана мемлекеттік тілде сөйлеймін. Сонымен қатар біздің беретін заңдарға өзгерістеріміз, сонымен қатар түзетулер, толықтырулардың бәрін мен мемлекеттік тілде рәсімдеймін. Соны өзімнің көмекшімнен біздің комитеттен талап етемін. Бұл бірінші нәрсе. 107 депутат осылай талап етсе, бәрі өзгереді. Бұл бірінші мәселе. Мен өзім енді
білім саласының қызметкері болғандықтан жалпы мына интеллектуалды ұлттың қалыптастыру ол білім саласымен тікелей байланысты ғой, адам капиталын қалыптастыру. Сондықтан да біз бұны мемлекеттік бағдарламалардан бастадық. Өздеріңіз білесіз, 2021-2025 жылдарға арналған білім берудің арнайы бағдарламасы болды. Оның ішінде тілді дамытудың арнайы бағдарламасы болды. Біз жалпы білімді ұлт атты жаңа ұлттық жобаны қабылдадық. Соның аясында біз көптеген көзге көрінбейтін және геосаяси бүгінгі күрделі жағдайда айқайлап айтуға болмайтын шараларды қабылдадық. Өзіңіз білесіз, биылдан бастап бізде барлық балабақшада тек қана қазақ топтарында қазақ тілінен басқа тілдің бәрі алынып тасталды. Тағы бір жақсы жаңалық, оны да айқайлап айтуға бола ма, болмай ма білмеймін, бірақ енді сіз сұрағаннан кейін, маған тікелей сұрақ қойғаннан кейін мен сізге жауап беруге міндеттімін. Биыл 1-ші класста қазақ тілінде сабақ алатын оқушыларда ағылшын тілі және орыс тілі жеке пән ретінде оқытылмайды. Ол үлкен жетістік. Жеке азамат ретінде мәжіліске дейін де мен мектеп басқардым. Міндетті түрде педагогикалық кеңес менде мемлекеттік тілде өтетін. Енді қажет болған жағдайда орыс тіліне көшуге қажет боламыз, өйткені конституциямен біз ешкімді шектелмейміз. Бірақ оны бүкіл мектеп білді, бүкіл оқушылар білді. Ол кәдімгі біздің тілдік саясат болды. Бұл енді инновациялық мектеп болды. Бізде Қазақстан тарихы, қазіргі әлемдегі Қазақстан географиясы деген пәндер оқудың тіліне байланыссыз тек қана мемлекеттік тілде оқытылатын. Сондықтан да осы тілде олар емтихан тапсыратын. Яғни бұл енді айта беруге болады, бірақ жеке мен азамат ретінде нені ойлаймын? Біз бұны айқайламай жасауымыз қажет. Біз бұны үн-түнсіз, ешқандай дағбыртқа салмай, заңдарымызды жазып тастауымыз қажет. Қазіргі оқу ағарту министрлігі қолға алған дүниені әрі қарай жалғастыруымыз қажет. Қазақ тілінде физиканың, химияның, биологияның, математиканың мықты мамандарын даярлауымыз қажет. Ғалымдарымызды даярлауымыз қажет. Жалпы бизнес құқықтың тілі қазақ тіліне алып келуіміз керек, гуманитарлық саланы. Ойыңыз түсінікті болды. Түсінуімше мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеруде біршама жұмыстар атқарылып жатыр. Бірақ жағдай жасалған ба? Геннадий мырза, өзіңізге қойсам, сіз секілді қазақ тілін жетік меңгеруге бізде жағдай жасалған ба? Жаңа Жұлдыз Тасбергенқызы айтқан барлық сөзбен келісем, біз қазір біріншіден қазақ тілді дамыту үшін біз бірінші кезекте тілді революциялық түрде емес, эволюциялық түрде дамытуымыз қажетпіз. Бұл не деген сөз? Біз қазір мына нәрсені жақсы түсінуіміз керекпіз. Бізде қазір мемлекеттік қызметке қандай да бір жас қызметкерлер алынатын болса, міндетті түрде қандай да бір маман болса да, ол міндетті түрде жоқ дегенде екі тілді меңгерген азамат болу керек. Орыс тілін және міндетті түрде қазақ тілін меңгерген азаматтар. Өйткені неге? Мысалы мен сізге бір ғана кішкентай мысал келтірейін. Мысалы бізде парламент, мәжілісте болсын, сенатта болсын бір жақсы заң жобасы шығады. Әрине, енді ол жерде юридический бір дүниелер болады. Алайда кейде енді ол біздің заң парламент қабырғаларынан шыққаннан кейін, ол яғни президент бұған қол қойғаннан кейін, ол біздің өмірлікте іске қосылады өмірде, түрлі өңірлерде, басқа жерде. Сол кезде біз кейде түрлі түйткіл мәселелер сол жерде шыққан кезде біз қарапайым әкімшілікте жұмыс істеп жүрген, я министрлікте жұмыс істеп жүрген кейбір азаматтарды көреміз. Я қазақ тілде, ол жалпақ тілде түсіндіріп айта алмайтындай, түсініп отырсыз ба? Былай қарап отырсаңыз, оны бір ақта қараны қарағап түсіндіретін бір азаматтар болса, ешқандай да бір шекілік ештеңе болмайтын еді. Ешқандай дауда шықпайтын еді, былай қарайтын болсаңыз, кез келген нәрсеге келетін болсақ, жалпы ол бірінші мәселе. Сондықтан да мен өзім ойлаймын, ертең алдағы таңда, мысалы бізде қазір қазақ тілі талап етіледі. Бірақ оның талап етілгенімен ол жерде бір нақты бір критерийға келмейді. Өйткені орыс тілін біле ма, бол алынай береді. Әрине, менде Жұлдыз Тасбергенқызы айтқандай, менде ешқандай тілді бір жаңағыдай оны шеттетіп жатқан жоқпын. Әрине, барлық тіл жақсы, бірақ дегенмен жаңағыдай өзіңіз бағана бастадыңыз ғой, Қадыр Мырзалияның сөзінің, ағамыздың сөзімен. Шын мәнінде жаңағы ұлт болып жаңағы табылатын біздің үлкен бір тетік, ол біріншіден ұлттық тілден басталады. Ол сөзсіз шын мәнінде. Ол бірінші мәселе. Менің енді өзімнің айтар мәселе, мен үнемі айтып жүрмін, әрі қарай да оны көтере беремін. Бірінші кезекте мемлекеттік қызметкер қазақ тілін білуге міндетті. Өлсін, тірілсін, бұл енді қаншама қазір басқа да азаматшылар көріп отырмыз ғой, мысалға басқа да бір жақсы бір Қытай болмаса бір ағылшын компаниясына жұмысқа тұру үшін міндетті түрде сояқтан бірінші олар талап ететін, сізден тіл талап етеді. Қытайша білесің ба, кел айналайын жұмыс істе, айлығың осылай болады. Ағылшынша білесің ба, кел жұмыс істе деген сияқты. Сонда неге мемлекеттік қызметке келген кезде ол өзіміз Қазақстанда тұрып жатқаннан кейін, қазақтың жерін басып жүргеннен кейін ол ұят нәрсе емес па? Ол ұят нәрсе мысалы. Ол бірінші момент. Екінші момент, жаңағы енді ақырын жаңағы
контентке байланысты көп әңгімелер қозғалды. Мен айтатын бұл жерде бізде бір ақпараттық кеңістік дүниесі деген бар. Жалпы ол әлеуметтік желі арқылы болсын, ол ғаламтордың бетінде болсын, я болмаса мысалға жалпы біз көште кетіп бара кезде, мысалы көп елдерге барсаңыз, мысалы Түркия болсын, Америка құрама штаттарында болсын, көптеген түрлі баннерлер, олар көбінесе ақпараттық дүниені жақсылап жеткізу үшін үлкен әріптермен жазылады. Менің ойымша да мысалы бізде де әрине біз білеміз, екі тілде жүреді, мемлекетімізде жаңағы конституциямыздың 7-ші тармағының 2-ші бабына сәйкес. Бірақ сол қазақ тіл деген дүниені біз үлкенірек, қатты, жалпақ тілмен көбірек бір вывескаларға жарнамалап жазатын болсақ, ол да әлдеқайда көзге қонымды болады деп мен ойлаймын. Ол бірінші мәселе. Екінші мәселе, бізде қазір шын мәнінде мынау контентте қазақ тілдің жетіспеушілігі. Ол өте қанжылтады. Неге десеңіз, өткен себебі мен сізге айтайын, көптеген нәрселер бар. Ол мысалы жаңа комикс шығару жағынан болсын. Я шүкір, біз мысалы өткенде осы комикстің тұсаукесерінде болдық, қарадық. Қанша біздің қазақша жаңағыдай ер төстік болсын, қозы көрпеш, баян сұлу болсын, мысалға, көл, шер сияқты жаңағыдай түрлі енді қазіргі Голливудтың тілімен айтқанда бізде де өзімізде Люди Икс жаңағыдай өзімізде фантастический четверка бар ғой, былайша келгенде өзіміздің қазақтың фольклорында әрине бар, бірақ оны насихаттау жүрмейді. Ол ұлттық идеология болсын, ұлттық идеологияның ішіндегі тілдің насихаттау дүниесі болсын, тілді насихаттау, тілді дамытуға байланысты бөлетін қаржылар болсын. Біз енді қазір бір-бірімізге сілтеуді қойып, әр кім жанашиды осы тілге, осы тілмен, осы елмен балаларының болашағын кім байланыстырады, біз өзіміз отырып осы тілге жасауымыз қажет. Біз қазақ тіл білмейді, мемлекеттік қызметкер қазақша білмей тұр, сөйлей алмай тұр деген мәселеден көтуіміз керек та. Біз енді наступательный дейді ғой, қазақ тілін балабақша, мектеп, университетте сапалы болуына, барлық білімнің бағдарламаларының өте сапалы жазылуына. Сосын ол бар, бір кейде бағдарламаны аласыз, оқуға түсініксіз. Сен орысшасын оқымайынша, оны түсінік болмайтын кезеңдер болады да. Сондай нәрседен бас тартатын бір патриоттық сезімдері бар азаматтар бас қосуымыз керек. Әр салада олар өзінің қадамдарын бастау керек болды. Мен өзім сөйтіп ойлаймын, солай бастау керек деген ойдамын. Енді осы жерде қоғамдағы қазақ тіліне деген сұраныс туралы да қозғай кетейік. Сөйле кезет жобасының авторы бізде Азат мырза, өзіңізге қойсам, жалпы тіл білем деген азаматтардың ынтасының қарқынын қалай бағалайсыз? Біз мынау үкіметтік емес ұйым болып табыламыз ғой, мемлекеттік тіл дамыту қоры деген үкіметтік емес ұйым. Бюджеттен бір тиын да қаржы алмаймыз, тек демеушілердің қаржысына түрлі осындай әлеуметтік қоғамдық жаңа жобалар жүзеге асырамыз. Біздің басты мақсатымыз мынау мемлекеттік тіл саясатын жүргізуге көмектесу. Біздің үкіметтік емес. Бүкіл дүние жүзінде сондай мына НПО-лардың мақсаты. Сондықтан біздің ең басты жаңағы жобамыз Қазақстанда айтып отырмын. Қазақстан дүние жүзінде сөйле кезеттегі онлайн порталымыз. Міне қазір осы 4-5 жылдың ішінде жаңа айтып өттім. Тіркеліп, қазір күнделікті тіл үйреніп жатқандардың саны бүгінгі таңда 240 мыңнан асты. Тек Қазақстанда емес, мен қызығын айтып өтейін. Қазақстандағы орыс тілділер қазақ тілін үйреніп жатыр. Қазақ тілділер орыс тілін үйреніп жатыр. Мынау қандастар дейміз ғой, бізге өткенде жазып жатыр. Мен де таң қалдым. Сон екі тілмен берілген ғой. Орыс тілін үйреніп жатыр. Сосын ағылшын тілділер бізге жасап қойдық нұсқасын қазақ тілін. Сосын түрік тілділер қазақ тілін үйреніп жатыр. Енді алдымызға үлкен мақсаттар қойып отырмыз. Демеушілер іздестірусеміз, жаңағы басқа да тілдерді, жаңағы дүние жүзінде сұраныс артқан тілдер. Соңғы мына жаңағы депутат ханым мырзалармен де келісем, мынау соңғы жалпы қоғам мынау геосаяси жағдайларға байланысты ма, басқа жағдайлар қазақ тіліне қазір бет бұра бастады, әсіресе жастар жағы. Оның тікелей дәлелі, мен жаңағы алысқа бармаймын, өзіміздің онлайн порталдың статистикасынан күніге Google Аналитик қарап отырамын. Қай жерден қанша адам кіріп жатыр, қай жерден қандай деңгейде оқып жатыр, жасы нешеде ол адамның деп бәрі тіркелгенде бізде шығады ғой. Сол сияқты тек Қазақстан емес, айтып отырдым, жаңа да айттым ғой. Канадалық мұхиттың ар жағындағы студент, жаңа Омбыдағы мектеп оқушысы, Сингапурден инженер Джо Ханбет, Венгрияда венгр жігіт бар. Сол Венгрияда сұраймын, саған қазақ тілін қажет не десем, Қазақстанда туыстарым бар дейді, Петропавлда. Соларға барып сюрприз жасайын деп едім, қазақша сөйлеп дейді, Петропавлда бір алыс туыстарым бар. Сол сияқты сондай мысалдар көп. Біз әлеуметтік желімен тіл үйретіп жатырмыз. Құдайға шүкір, осы 2-3 ай ғана болды.
тиктокты ашқанымызға 30 мыңнан асып кетті тіркелушілер, тіркелгендерін сан. YouTube каналымыз бар сөйленің. Инстаграм 50 мыңға жуықтап қалды. Күнделікті солар арқылы тіл үйретіп жатырмыз. YouTube канал арқылы жаңағы Пимслер деген доктор Пимслердің методы бойынша сондай сабақ жасап қойдық. Біз түрлі жастарға жаңағы қызықты етіп, қалжың ретінде де үйретеміз. Жаңағы доктор Пимслердің методымен де үйретеміз, жаңағы аудирование. Осы ретте Айгүл ханым орталығы, қазақша үйрен оқу орталығы қандай тың әдіс тәсілдерді қолданады тілді үйрету аясында? Қазақша үйрен жекеменшік орталық. Бұл біз ашқанымызға жарты жылдан асты. Бұған дейін біз онлайн жұмыс істеп келдік. Сосын Астанада өте көп сұраныс туды. Өйткені адамдар тірілей келіп оқығысы келеді. Ең басты жобамыз, бұны мен былтыр мемлекеттік жоба ретінде Маңғыстау облыстық ассамблеясында жұмыс істеген кезде сол жерде әңгіме клубын аштық. Сол әңгіме клубын Астанаға келіп әр сенбі сайын өткізіп жүрміз. Әңгіме клубына кішкентай баладан бастап үлкен кісілерге дейін келеді. Бұл жерде біз еркін әңгіме айтамыз, шай ішіп отырып, бауырсақ жеп отырып, қазақша сөйлейміз, қазақша тұрақты тіркестерді талдаймыз, қазақ тіліне ән қосып қойып, әнмен үйретеміз, фильмнің үзінділерін қосамыз. Яғни бұл жерде бәрібір онлайн қанша өнімдер жасап жатырмыз ғой, Инстаграмда, тиктокта офлайнға ештеңе жетпей тұр. Бізде сөздің шыны керек, қазақша үйрен деп орталық ашып қойғаннан кейін жан-жақтан әдістерді іздейміз. Әдіс жасап жүрген мамандарды іздейміз. Бірақ сондай бір орта жоқ, сондай бір орта құру керек деп ойлаймын, бірігіп жиналу керек па мүмкін. Және кітап оқулықтардың өте аздығы, жетіспеушілігі де бізді қынжылтады. Айгүл, басты сіздің әдіс тәсілдеріңіз нәтижесін беріп жатыр ма? Иә, әрине 2 жылдан астам уақыт болды. Бұл жерде мені кәсіпкерлер оқиды. Анонимді түрде ірі лауазымды тұлғалар келіп оқиды. Тіпті біз мекемелерге өзіміз барып оқытамыз. Түскі уақытында немесе таңғы уақытын қазақ тілімен бастайтын ірі лауазымды тұлғалар бар. Нәтиже бар. 1 деңгей өскен адамдар бар, 2 деңгей өскен адамдар бар. Тіпті орыс тілін араластырып сөйлейтін адамдар, таза қазақша сөйлеуге көшкен адамдар бар. Мен өзім осы студияға 2 оқушымды алып келдім. Сол кісілермен таныстым. Нәтижесі дейсіз ғой жұмыстың. Олай болса, оларды ортаға шақырайық. Сәлематсыздар. Кіріңіз, төрлетіңіз. Александра және Анастасия. Александра, өзіңізден бастайық. Армысыз, қош келдіңіз. Сіз өзіңіз кімсіз? Қай жердің тумасысыз? Өзіңіз жайлы бір-екі ақпарат берсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Армысыздар, құрметті достар. Менің есімім Александра. Мен орта жүздегі Конратын Маңғытай руының келіні боламын. Жасым 40-тай асқан мен, әлі қыздаймын. Зейнетке әлі ерте. Мамандығы байланысшы. Мен Жамбылда туылдым. Менің жолдасым қазақ азаматты. Бізде 1 ұл, 3 қызымыз және 3 немереміз бар. Үйде біз махаббат тілінде сөйлейміз. Бәрекелді, тамаша. Енді жалпы сіз, менің білуімше, қазақша үйрен оқу орталығының оқушысыз, ол жерде клубта қандай артықшылықтар бар, қалай өтеді сабақ? Не істейсіздер? Біз қазақша үйрену клубында бір дастархан отырып, шай ішеміз, қазақша сөйлесеміз, жаңа сөздер үйренеміз. Біз эстафета өткіземіз және сөйлесу клубына жиналамыз. Оқу орталығында қазақ дәстүрлерін үйренеміз және оны көрсетеміз. Бізде бәрі қызықты өтеді. Енді құрметті көрермендер, бұл кісілер қуып алып тұр, белгілі күнде эфирге шығып жатқан жоқ. Анастасия, сіз ше, қашаннан бастап қазақ тілін үйрене бастадыңыз? 6 айдан асты. Бұл орталықта өте қызық, маған өте ұнайды. Мысалы, мектепте 11 жыл оқып, балалар қазақша сөйлеп кетпейді. За полгода у нас нәтиже бар. Біз жаңа сөздер оқимыз, қызық деректер оқимыз.
оқимыз, аударамыз. Маған өте ұнайды. Не үшін қажет болды қазақ тілі? Қызық болды ма әлде? Қазақ тілі ол мемлекеттік тіл. Ол балаларымның болашағы. Яғни біз қазақша үйреніп, балаларыма жақсы үлгі көрсеткім келеді. Және оқу курсында сіздер офлайн, онлайн болды, қандай үй тапсырмаларын беретін еді? Жаңа сөздер, текст аудару керек, мысалы, сондай. Тамаша, көп рахмет. Сіздер секілді азаматтарымыз көп болсын, өркендеріңіз өсе берсін. Сау болыңыздар. Енді осы ретте тақырыпқа қатысты қосымша ақпараттар бере кетейін. Жақында ел президенті ұлттық құрылтайда қазақ тілін дамытуға қатысты бірқатар тапсырма берді. Естеріңізге сала кетейін, жақында Apple компаниясы қазақ тілін iOS тілдер жүйесіне қосты. 40 тілде ақпарат тарататын Nickelodeon телеарнасы қазақ тілінде көрсетіле бастады. Жастардың бастамасымен National Geographic 6 жылдан бері қазақ тілінде шығарылып отырғанын тілге тиек етті. Бұл жетістіктерді қазақ тілі трендке айналғанның көрінісі деп айта аламыз ба? Құрметті депутаттар, сіздерге сауал қойын, Геннадий мырза. Иә, шын мәнінде мен бағана айтып өткендей, бұл ақпараттық кеңістік менің ойымша ең басты құрал болып табылады. Және де менің ойымша осындай жаңағыдай Nickelodeon, одан бөлек Apple компанияның, оның ішінде iPhone-ның iOS бағдарламасы қазақ тілінде шығу, бұл менің ойымша үлкен жеңіс десек те артық емес. Әрине, бұл да бір біздің тілдің насихаттаудың үлкен бір құрал болып табылады. Және де бұл тек қана жай ғана тілді насихаттау құрал болып қана табылмай, одан бөлек бүкіл әлемнің де мойындауы деп те айтуға. Бұл жұмысты жалғастыра беру керек. Әрине. Жұлдыз ханым, сіздіңше трендке айналдыратындай басқа да тәсілдер болып жатыр ма қазір? Қазір айтатыны, бізде қазақ тілі дамымай жатқан сияқты айтып жатыр да. Дамымай жатыр, болмай жатыр, құрал жоқ деген. Бірақ шын мәнінде соңғы 5-6 жылда қазақ тілін дамытуға көп нәрсе жасалды. Оның ішінде Google аудармашының өзі орыс тілінен, ағылшын тілінен, басқа тілдерден қазақшаға аударатын дүние қосылды, ол үлкен мәселе. Одан кейін Википедиядағы қазақ тілінде контенттің үлесі көтерілді. Жаңа Геннадий атап өтті ғой, Nickelodeon секілді балалардың контенті бар, осындай үлкен телеарналар қазақ тілінде сөйлей бастады, ол өте жақсы. Одан кейін сіз білесіз, әлемдегі үздік гуманитарлық саланың 100 зерттеуі ғалымдарының еңбегі қазақ тіліне аударылды. Яғни біз қазір қазақ тіліне баласын беруге қорқып отырған өзіміздің достарымыз, өзіміздің ұлтымыздың өкілдеріне айтуымыз керек, қорықпаңыздар. Әдіс тәсілдер бар, олар жыл өткен сайын дамып жатыр, мемлекет оған көңіл бөліп жатыр. Жаңа өзіміз көрдік қой, осы жердегі Айгүл ханым болсын, ағамыз, Азат ағамыз бәрі осы тілдің дамуына жұмыс жасап жатыр. Сіз қазақ тіліне балаңызды беретін болсаңыз, қазақ тілінің бүгінгі таңдағы мектеп түлектерінің жалпы ұбт-дан жоғары балл жинаудағы үлесі 3 есеге көтерілді. Қазақ тілінде білім алатын мектептерінің оқушыларының халықаралық республикалық олимпиададағы жүлдегер атануы 2,5 есеге көбейді. Бұл нені көрсетеді? Қазақ тілінде білім беретін мектептердің білім сапасы көбейді. Яғни пән мұғалімдерінің білім сапасы айтарлықтай өсті. Сіз балаңызды қазақ тілінде оқытуға қорықпаңыз. Осы нәрсені біз насихаттай беруіміз керек, айта беруіміз қажет. Біз TikTokты пайдалануымыз керек. Азат мырзаға сөз беректе, жаңағы Сөйле KZ жобасынан бөлек, мінекей базарлықтарыңызда келіпсіздер, оны көрермендер арқылы көрсетейік. Рахмет, дұрыс айтасыз. Мынау жаңағы біздік сияқты қоғамдық ұйымдар, мінекей Айгүлдің ернатын жасап жатқандарын ел білмейді. Неге? Біз кез келген газетке шығу үшін, интернет газетке даже мақаламен шығайын десек, ақша сұрайды. Мына жерде де мүмкіндік пайдаланып айта кетейін, жаңа мінекей біз жаңа комикстер деп отырмыз ғой. Жұлдыз ханым да, кім Геннадий Геннадьевич те білер, тұсаукесерінде болған қазақтың мына ұлттық аңыздарына байланысты Ұлы даланың жаңағы легенда Великой степи, Ұлы дала аңыздары деп біз осындай комикстер жасап жатырмыз. Жаңағы лира эпостық жырлар, Қозы көрпеш, Баян сұлу баяғы, Алпамыс батыр, мінекей. Сонда мына мүмкіндікті пайдаланып айтып отырмын ғой, бізге жарнама жоқ. Көрсете кетсеңіздер, елдер халық бірсе, міне осыны сіздерге студияға, осы жердегі қонақтарға тартуға ала келдім. Президентіміз де айтты ғой, тілді дамытудың ең басты несі балалардың тілін, балаларға тіл. Сол сияқты міне тәтті алма деген біз еліміз егемендік алғалы бүкіл
бүкіл балаларға арналып шығарған шығармалар жинап тәтталма деген жинақ шығарып жатырмыз. 6 том, 2 томын көтере алмадым сумкамы, 4 томын әкелдім. Бұны біз қолжетімді қылу үшін онлайн сайтын жасап қойдық, мобильді қосымшасын онлайн кіріп, бұның ішінде ерекше 1-ші том мысалы поэзия, 2-ші том проза, 3-ші том тек ертегілер, 4-ші том мынау сахналық қойылымдар. Әлі күнге дейін бәріңіз білесіздер, балабақшаларда, мектептерде баяғы жетілақ пен ешкі, қасқыр, қызыл телпек соны қояды. А біз мына жерге әдейі жинақтап бірнеше жылдан бері қазақтың өзіміздің ұлттық сондай сахналық қойылымдарды шығардық арнайы. Мүмкін болса үлестіріп берейік, комикстерді көрейік. Міне соны әдейі арнайы алып келдім. Мінекей комикстер, 7 махаббат Бізде хикаясы, бар, бізге бір-бірден кәдімгідей берген барлығын. депутаттарға берген, біз сіздерге проза, поэзия берейін. Балалар, мынау сборный. Түсінікті, рахмет. Енді Ернат мырза, өзіңіз де әлеуметтік желінің жиі қолданасыз ғой, оқып жүрсіз, жазып жүрсіз. Сіздің ойыңызша заманауи платформаны қолдана отырып, осы тілді одан әрі трендке айналдырудың бір жолы бар ма? Тың жолы бар ма? Не ұсынасыз? Бүгін тақырып тренд туралы болып отыр ғой. Трендті анықтайтын негізгі ұғымдар бар. Ол бірінші қолдану. Екінші ол бір мақтанышқа, бір көрікке айналу керек. Енді осы тұрғыдан алғанда қазақ тілі, осы енді Қазақстан Республикасы ол біз жаңа жетістіктерді айтып жатырмыз. Мысалы, осы жердегі ағаларымыз, апайларымыз айтып жатыр, жетістіктерді. Бірақ ол бір шағын ортада ғана. Ал енді біз республикалық деңгейде Қазақстан Республикасының аумағында алған кезде қазақ тілі трендке айналған жоқ. Қазақ тілінің трендке айнала алмай жатуына бір 5 себептің бір себебі қазақ тілді аудитория. Неге десеңіз, мен қазақша үйрете бастағалы бері орыс тілді азаматтарды кішкене де болсын түсіне бастадым. Ол кісілер келгенде білесіздер ма, қолдары дірілдеп, қорқып келеді. Қорқыныш бар оларда. Маған ұят дейді, мен сөйлесем күледі дейді, мен сөйлесем болды мені Фейсбукта жамандап, тіпті ірі лауазымды тұлғалардың өзі біздің алдымызда кәдімгідей қорқып отырады. Бұл қазақ тілді аудиториясы көретін бағдарлама болғаннан кейін мен айтқым келеді, әрбір қазақша үйреніп жүрген азаматты біз қолдауымыз керек. Қазақша сөйлеуіміз керек. Мысалы, сіз айтып отырсыз ғой, жаңа менің оқушыларым әр күні келіп айтады. Айгүл, бүгін мен таксиде сөйлеп бастадым, маған орысша жауап берді. Айгүл, дүкенде немесе балабақшада қазақша жауап беру керек. Олар түсінеді, 100% түсінеді, бәрі түсінеді қазір қазақ тілін. Уже құлаққа сіңімді. Түсінікті, рахмет. Өзі тренд деген тек қана жақсы болмайды ғой. Кері тренд те бар. Неге қазақ тілді қазақша мектеп қаладағы, неге орысша сөйлейтін балалар тәрбиелеп шығады? Үлкен проблема ғой. Түсінікті, рахмет. Енді сіздің айтқан мәселелеріңізді Жұлдыз ханым мен Геннадий мырзалар қысқа нұсқа айтып жіберейін. Мен мысалы өз басым Айгүл ханымды толығымен қолдаймын. Бізде өкінішке орай енді шындықты айтылу керек. Бізде қоғамда мындай бір нәрсе бар. Енді мен өзім де осы өткен шақырылымның 6 шақырылымда депутатта болдым. Бізде біраз әріптестер болды. Қазақ кісілер әрине өкінішке орай енді қазақша біле қоймайды, бірақ мысалы сөйлегісі келеді, үйренеді, арнайы курстарға барады. Алайда кейде өкінішке орай бұқырат қалдардың өздері соны қолдаудың орнына қорлап жатады, мазақ қылып жатады мысалы. Және де ол тек қана біздің депутаттық корпустағы әңгіме мәселе емес, ол барлық күллі Қазақстанда дүние. Мысалға біреу курсқа барады, жаңағы не қылып жатады, оны бір үйрене бастаған кезде кейбір нәрсені жының орнына ж деуі мүмкін мысалға, сондай бір акценттер қойыла бастаған кезде шын мәнінде мысалға қолдауды оны қорлау басталады. Және де одан кейін біз содан бастап қазақ тілін үйренуден айни бастайды адам. Менің ойымша бізге қандай талап келіп отыр? Кез келген, даже үйдегі КСК-ны басқаратын адамда қазақ тілін жетіп білу керек, орыс тілінен қатар. Яғни, ол чат жазатын болса, міндетті түрде мемлекеттік тілден бастау керек. Ендігі біздің қоятын талаптарымыз кез келген, ол КСК ма, ол үйдің басқарушысы ма, ол мектептің басқарушысы ма, ол балабақша ма, міндетті түрде осы екі тілге теңдік болу керек деген ойдамыз. Түсінікті, бәрі айтып бағадан бері айтып жатырмыз, уақыт өте шектеулі. Сіздер бүгін айтылған мәселелермен түртіп алып деген Меніңше, менің пікірімше, қазақ тілі шетелдіктер арасында да трендке айналып келе жатыр. Мысалы, оған Димаш, 91 секілді өнерпаздарымыз өз үлесін қосып жатыр. Яғни, Димаштың әндерін түсінгісі келген шетелдік азамат қазақ тілін оқып жатыр дегенде де ақпараттар шығып жатыр. Меніңше, қазақ тілі трендтегі тіл. Осындай түйінмен аяқтаймыз. Зейін қойып тыңдағандарыңыз рахмет. Жақсылықта жолығайық.